Сенде бар нәрсе басқада жоқ болуы мүмкін. Аңғармай айтылса еш нәрсе емес. Кейбіреулер қасындағы адамның көңіліне қаяу салу үшін әдейі өзіндегі барды айтып мақтанады. Осындайды астамшылық, тәкаппарлық деуге болады. Өзгені кемсіткен соның кейпін киеді. Бұл ақиқат, дейді алматылық сұлушаш есімді әйел. Ол бұл сөзіне әріптесінің өмірін мысал етіп, ер.кз тілшісіне көпке ой саларлық оқиғаны айтып берді. Біздің ұжымда жанындағылардың жоғын есіне салып тұқыртатын, оларға тәкаппарлана қарайтын бір әйел бар. Тіпті оның байғұс, бағы ашылмаған сорлы дейтінін қайтерсіз. Оның есімі Кәмшат. Жасы 55-те. Қыз ұзатып, келін түсіріп, немере сүйіп отырған әйел. Мен онымен 20 жылдан бері бірге жұмыс істеп келе жатырмын. Менен 6 жас үлкен. Бақыт тыныштықты жақсы көреді деген сөз бар. Жалғыз басты әйелдердің бірі қызықса, бірі ол бақытты қызғанады. Біреуінің көзі тиеді. Өз басым Кәмшаттың сөздерінен кейін менің қай жерім Кәмшаттан кем? Неге маған жақсы ер азамат жолықпай жатыр? Мен де қашан Кәмшатпен тең боп жүрер екенмін деп тағдырыма налитынмын. Оңашада жылап та алатынмын. Кәмшат тек күйеуі жоқ әйелдерді ғана емес, ол ұлы жоқтарды да сөзімен кемсітіп отыратын. Жаман әйел қыз туады, еркектен еркек туылады деген сияқты мәтелдерді тауып алатын әйтеуір. Сосын өңкей қыз туғаны үшін тастап кеткен ғой. Бір жесір келіншек ұл туып берген екен. Әйелін 3 қызмен тастап ажырасып кетіпті деп айырылысып кеткен әншілердің өміріне өз көзқарасын білдіріп талқылап отыратын. Ойланбай айтқан шығар дейді бір құрбым. Жоқ, ол ұлы жоқтардың ортасында тек осындай әңгімелерді, ал күйеуі жоқтардың қасында өзінің отағасы туралы ғана айтады. Ол екі тақырыпты ешқашан шатастырып алмайды. Жоғы барларды кемсітіп, өзінен төмен санағаннан ол ләззаттанады. Кәмшаттың бір ұл, бір қызы бар. Оның мен ақылдымын ғой, бәрі есеп менде, ұл да бар, қыз да бар деген талай естігенбіз. Барды айтып мақтанба демеймін, тек Құдайға шүкір, тәубе деген сөздерді де қоса айтқан дұрыс. Бұрын ата-бабамыздан неше балаңыз бар деп сұраса, Құдайдың бергені бар ғой деп қысқа қайырып, санын нақты айтпайды екен. Бала санында, мал санында солай анық айтпауға тырысқан. Сөз әлде көз тиді ме екен? Я болмаса жанын жабырқатқан әйелдердің бірі жалғыздықтың не екенін сен де түсін, басыңа келсін деп налыды ма? 4 құбылас түгел Кәмшат әріптесіміз соңғы 2 жылда барынан айырылып қалды. Күйеуі жүрекке жасалған операцияны көтере алмады. Қайтыс болды. Кейін оның ұлы ауырып жатыр деп естідік. Ол әкесінің асы өтісімен көп ұзамай соңынан аттанды. Естуімше достарының бір отырысынан келгенде асқазаным ауырып жатыр деп бүк түсіп жатып қалыпты. Ертеңіне оянбаған. Астан уланды ма екен, әлде жер бетіндегі өлшеп берілген дәм-тұзы таусылды ма, кім білсін. Обалай ұлы жас еді. Артында келіншегі мен 6 жасар баласы қалды. Жақында Кәмшат апайдың ұлының асы берілді. Келінін көрмедік. Білетіндер, ол күйеуі қайтыс болған соң 1 аптадан кейін-ақ кетіп қалған деседі. Жамандық пен ажал айтып келмейді. Ешкім алдында не күтіп тұрғанын білмейді. Сондықтан өзгені өзінен қор санап, көңіліне кірбің салмас бұрын соның тағдыр көйлегін киіп қалудан қорқу керек. Мен табалап жатқан жоқпын. Десек те мен мұны Кәмшаттың ерімен,
ұлы жоқтардың жанын үнемі ауыртып айтатын астамшылық сөздерінің жазасы ма екен деп ойлаймын. Сұлушаш бала да дүниеде адамға сынақ үшін берілетінін айтып әңгімесін аяқтады. Ол бала мен дүние көбейгенде солар арқылы берілетін сынақтардың да саны көбейетінін айтты. Әңгіменің соңы. Әңгіме Ернұр.kz сайтынан алынды.